Сәлем достар! Бүгін біз PokerDom сайтында Tower деген ойынды ойнап көреміз. Бұл ойында қандай стратегия бар, қалай ұтуға болады, осының бәрін бірге көреміз. Ойынды бастар алдын мен сіздерге бір промокод сыйлағым келеді. Осы экранда промокодты алып PokerDom сайтына жазсаңыз, сізге бонус түседі. Оған қоса осы видеоның астында сілтеме бар. Осы сілтемені бассаңыз, сол дәл сәтте PokerDom сайтына өтесіз. Ал енді бастайық. Достар, PokerDom сайтында іздейтін терезе десем, окошко жағында осы Tower деп басамыз. Tower. Енді іздейміз. Мына сұрақтар бар. Көрдіңіз ба? Башня сияқты. Tower деген негізі башня ғой. Осын басамыз. Қазір ойын қазір өзі прогружаться етіп кірсін. Кірдік ойынға. Керемет. Енді қараңыздар, ойынға кіргенде мысалы маған мына турнир, мынаның бәрі маған керек емес. Басқа кім не ойнап жатыр қызық емес. Бізге кедергі жасамау үшін алып тастадық. Енді қараңыздар, қандай стратегия бұл ойында. 2000-нан бастайық жарайды. 2000 теңге қойғанда уровень классический таңдаймыз. Әлбетте. Классический. Енді ставка басқанда біз осы қараңыз, бірінші рядтағы 1, 2, 3, 4. Осы төртеуін басамыз. Тек қана осы төртеуін. Енді кейбір кезде үшеу басуға болады, кейбір кезде төртеу басуға болады. Өйткені төртіншін оны сезу керек дегенде, интуиция деген бар ғой, соны қосып ойнау керек та, бұл жерде қызық негізі. Басып көрейік. Ставка деп бастық. 1. Қазір тоқтаңыз. Ойын бірді басқанда басылмай қалса, ештеңе баспай күте тұрыңыздар. Өйткені ойыншылар көп бүкіл әлемде ойнайды PokerDom'ды. Сондықтан 2, 3. Үшіншінде замок шығып қалды. Жарайды, қобалжымаймыз, қалдық. Ол жерде ештеңе жоқ. Біз және де 122.000-мен кірдік па, 2000 ұтылдық па, біз қазір қайтару керекпіз. 120 болып тұр ма, біз 122, оған қоса тағы 2 қосақ 124 болу керек. Сондықтан біз 4000 теңге қоямыз қайтару үшін. Классический тұр, тағы да ставка деп басамыз. 1, 2, 3. Кәнекей, біз ұттық. 7400 ұттық па? Негізі X2 үшін 4-шін басамыз ба? Бас көріңіз бе? Негізі мен қобалжып отырмын, шын айтсам достар, мақұл бір рет басайықшы. Ұттық достар, керемет. Мен осыны ойнағанда негізі кіріп кетем. Өмір, мен 9240.000 достар, керемет. Вывести. Алдық ашамызды. 122 мен кірдік, 125 болды ма? Енді 4000 қойдық қой. Қайтару үшін. Қайтадан 2-ке бөлеміз да 2000 қыламыз. Осындай стратегиямен жүру керек. Өйткені ставка. Мен неге осы стратегияны айтып жатырмын? Өйткені мен достарым, таныстарым, көпшілермін. 2, 3. Бұл жерде мен жарайды, үшіншіде жоқ екен. Үшіншінде замок бар екен. Ұтылдық па? Онда X2 басамыз, 4000 қоямыз. Тағы да ставканы қоям. Көп менің таныстарым айтады осы стратегиямен ұтамыз деп, сондықтан мен де сіздермен бірге жарайды, замок шықты, қобалжымаймыз, 8000-ға дейін көтерейік. 8000-ға дейін көтеріп, қазір қайтарып аламыз ақшамызды, қорықпаңыздар, достар, қайтарамыз. 1 ашылды, 2 ашылды, 3 ашылды. 4-ке басамыз ба? 4 басамыз. Достар, ақшамызды қайтарып алдық. Құдая. Тоқтаңыздар. Достар, ақшамызды қайтардық. Оған қоса ұтып алдық. Қазір вывестіді басам. Бастым. Енді қараңыздар, біз 8000 қойдық па? 18480 ұттық. Бізде қазір 130.000 тұр. Керемет, 130.000. Онда тағы да 2000-ға дейін түсіреміз ставканы. Риск классический, ұмытпайық. Қайтадан ставка қоямыз. Бізде 122.000 болды, қазір 130 болып шықты тұр. Қанша онда ұттық? 8000 теңге ұттық. Керемет. 1,
2 3 дейік кәнекей. 3-те тағы жарайды, керемет. 4-шін басамыз ба, баспаймыз ба? Қалай ойлайсыздар? Сіздерде өзіңіздің интуицияңыз не деп жатыр? Бас дей ма, баспа дей ма? Қош, баса береміз, мақұл, баспаймыз ба? Жарайды. Осы жақтан тоқтай. 3-те тоқтай берейік. Ұттық, керемет, 3700 ұттық. Керемет. Біз 131 мың жасадық. Енді тағы да ұттық, өйткені сіз ұттыңыз ғой 2000-нан. 2000-дан ұтылсаңыз, сонда 4000 қоясыз, я? Қайттан ұтқанда 2000-ға қайтасыз. Или 4000-ды ұтылсаңыз 8000-ға дейін 2-ке көбейтесіз, да? Ал біз қазір 2000-нан ұттық, онда ставка 2000 болып қалады. Ставка, бастық, қайтадан 1, 2, екіншісінде замок тұр екен. Жарайды. Қобалжымаймыз. 2000 болды, 2000-ді ұтылдық, онда 4000 қоямыз. 2-ке көбейтіп. 4000 қойдық, қайтадан басамыз. 1-ден бастап замок болып отыр ма? Жарайды, досым, жарайды. Сен үлкен ставкаларды жақсы көресің ау деймін. 8000 қояйық. Көрейік. 1, 2, 3, 4-шін басамыз ба? Қалай ойлайсыздар? 4! Баса салайықшы. Керемет. Ұттық. Қанша ұттық? 8000 қойдық. 18480 ұттық. Бізде қазір депозитте 136 мың. Біз қаншамен кірдік? 122 мың кірдік па? Онда біз қанша ұттық? 14 мың ұттық. Керемет. Қайтадан 2000-ға дейін түсіреміз. Ставканы басамыз. Қорқпаңдар, қобалжымаңдар. 1, 2, 3, 4-шін басамыз ба, баспаймыз? Баса салайықшы, достар, деп ұтылып қалдық. Жарайды. Көрдіңіздер ме, осы жерде сезу керек та, 3-ті точно басасыз, ал 4-шін басам ба, баспайым ба дегенде сезіну керек. Жарайды, басынан 16 мың қоямыз тағы да. 1, жасыл. Замок дейді, жарайды. 32 мың қояйық. Қобалжып жатырмын. Так, қобалжымаймыз. 1, ашылды. 2, ашылды. 3, ашылды. 4-ші, ашылды. Болшы өтініш. Неге? Жүрегім жарылып жатыр. Жарайды, x2 қояйық, 64 мың қояйық. Болды, осымен тоқтайық, достар. Осымен тоқтайық. Көрейік тағы да. 64 мың. 1, 2, жасыл. Керемет. 3, жасыл. 4-ті басамыз ба, баспаймыз ба, достар? 4-ті бассақ, вообще күш тұтамыз. Баса салайықшы. Жасыл. Я? Керемет, достар, ұттық. Осы 4-шін сезіп тұрдым да басу керек деп. Қанша ұттық кәнекей? 147.840. Керемет, достар, қараңыздар, енді бізде 122 мың кірдік. Бізде қазір 170 мың, мен 150 дедім ба, 170 мыңға дейін жеткізіп жіберді. 170.849 теңге 38 тиын, достар. Керемет, өте қызық ойын, өте қызық. Осы көрдіңіздер, мен сізге айтқан жоқпын. Тек қана 3, тек қана 4 деп. 4 болмаса 3 дедім. Өйткені бұл жерде енді өзіңіздің интуицияңызға, енді 6-шы сезіміңізге қарап басасыздар. Көрдіңіздер? Жарайды, достар, үлкен сіздерге рахмет. Менімен бірге ойнап көргеніңіздер. Жарайды, достар, үлкен рахмет. Менімен бірге ойнап көрдіңіздер. Ұмытпаңыздар, осы промокодты PokerDom сайтынан бассаңыз, сіздерге бонус түседі. Және де осы сайтқа өту үшін сілтемені басыңыз. Ол видеоның астында бар. Рахмет, достар, Tower ойынын ойнап көріңіздер, дем алып көріңіздер, өйстіп. Үлкен рахмет. Ұмытпаңыздар, бұның бәрі тек қана ойын сауық. Бұл жерде байым деп кіруге мүлдем қажеті жоқ. Тек қана ойнайым, демалам. Бұл менің осындай өзім ойын сауық ойындарым деп айтайық. Жарайды. Рахмет, достар, сау болыңыздар, сәттілік, жеңіс тілеймін.